Bizdегі 300-калардың бағалары қалай отыр? Дубайда қазір именно 300-калардың именно осы первый кузов 2022, өзі 2022-ден бастап шыға бастады ғой. Қазір бағалары арзандады. Короче, состояниесіне қарап, пробегіне қарап, 35 мың жүрілген. Бензин, дизельдер бар. В общем, 22-23-тен басталады. 25 миллион теңгелерге өте керемет состояниедегі алуға болады. Передний білесіздер, өзінің ең алғашқы шыққан кузовтарымен әдемі. Міне, көріп тұрсыздар. Машиналар основном ұрылмаған, соғылмаған варианттар. Бірақ осы жерде айдалған сразу былай ғой. Если 100 мың теңге жібергенсеңіздер, балдар толщинамен полный бір тексеріп, бір жүріп тест-драйв жасап көреді. Дополнительно 40 мың теңгеге ана жаққа барып кірсеңіздер, полный осы жақтағы пассинг өтетін страховойға бересіздер де, сол жерден полный осының тех состояниесін, геометриясын полный шығарып береді жаңағыдай. Ошибка, электричество, басқа жақтары деген сияқты. Так, мына іштерінен өзінің салонның несі шығып тұр, әп-әдемі арабский версия. Арабтар білесіздер, кішкене жаны тастан болып келеді. Так, дискісін ауыстыратын болсаңыздар, 4 дискісін аласыздар да, VXR-дің дискісін қоясыздар. VXR-дікі мынандайлау болып келеді, кішкене бұдан да әдемі болады, қаралау болып келеді ол. 4-еуін өткізесіздер де, 4-еуінің үстіне чуть ақша қосып, біреуін алып аласыздар. Моторын білесіздер, Twin Turbo, GXR комплектациясындағы. Азан шақырып қалды. Ал, қызыққан жандар жаза беріңіздер, хорошо?